Кеш жарық эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдіктөленұлы, ал менің бүгінгі қонақтарым саясаттанушы Шалқар Нұрсейіт және журналист Бауыржан Шаяхмет. Қош келдіңіздер. Рахмет. 1975 жылы 4 маусымда Британия парламенті, мынау онлайн дейді ғой, қазіргідей тікелей эфирға шығып халық кәдімгі не болып жатқанын, не талқылап жатқанын тікелей тыңдап естуге мүмкіндік алды Британияда. Осындай үрдіс енгізілді. Демек, біздің бүгінгі тақырыбымыз бұл бір жағынан парламент, екінші жағынан бұқаралық ақпарат құралдары. Біз дәстүр бойынша алдымен бір қысқаша бейне материал береміз, соны тамашалап алайық, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. 1960 жылдары BBC Вестминстерден тікелей эфирде хабар таратқысы келген еді. Бірақ ол кезде депутаттардың көпшілігі микрофон мен камераларға қарсы болды. Кейбірі ұйықтап отырған сәті түсіп қалады деп сезіктенсе, кейбірі өздерін күлкіге айналдыратын жазбалар тарайды деп алаңдады. Ал 1974 жылғы сайлаудан кейін Вестминстерде дайын буын пайда болды. Алайда BBC парламенттің ашылуын көрсету үшін жасанды жарықтандыруға жетеді. Сондықтан радио әлдеқайда тиімдірек болып көрінді. 1975 жылы 24 ақпанда камералардан бас тартқан көпшілік қауым микрофондардың болуын мақұлдады. Сол жылдың маусымында бір айға созылған эксперимент жүргізілді. BBC радиосынан қауымдар палатасының отырысы алғаш рет тікелей эфирде беріліп, радио тыңдармандар еңбек министрі Тони Бенді естіді. Радиодан хабар тарату қоғамның парламентке деген қызығушылығын арттырды. Премьер-министрдің сұрақтары үлкен аудиторияны қамтыды. 1978 жылдан бастап қауымдар палатасы тұрақты түрде эфирге шығып тұрды. 1979 жылы наурызда үкіметті құлатқан сенімсіздік вотумы сияқты негізгі парламенттік оқиғалар тікелей эфирде трансляцияланды. Парламенттік жұмысын тікелей эфирде беру біздің де көзімізбен көрген нәрсені. Шалқар, сен жастау шығарсың, мысалы Бауыржан екеуміз көрдік, иә? Көрдік. Кеңес үкіметі құлардың алдында жоғарғы кеңестің ол кезде енді ССР-дің парламенті ғой, сол жоғарғы кеңестің тікелей трансляциялары басталды. Сахаровқа сөз бермегенін көрдік Горбачевтің, Шахадов та сол кезде шығып сөйледі. Бір саяси тіршілік басталды. Бірақ нәтижесінде совет үкіметі содан құлап тынды. Жалпы кез келген қоғамдағы реформаның немесе авторитаризмнің барлығының парламенттен басталатын себебі не, Шалқар, сен қалай ойлайсың? Біз айтамыз ғой, тәуелсіз үш билік тармағы дейміз, иә? Бұл үкімет, атқарушы билік, сот, содан кейін мынау халық сайлайтын сайланбалы орган, иә? Бірақ дегенмен де осы мынау қоғамдық тыныс тіршілік, соның барлығы мынау өзгерістер үкіметтен де емес, премьердің ауысуынан да емес, соттан да емес, негізі парламенттен басталады. Енді кез келген авторитарлық жүйені алып қарайтын болсақ, атқарушы билік доминант болған кезде міндетті түрде қалған екі биліктің тармағы, заң шығарушы парламент пен сот билігі екеуі тәуелді болады да, бүкіл шешімнің барлығы тек қана атқарушы билік арқылы қабылданады. Бұл дегеніміз парламент атқарушы билікті өзіне есеп беруші орган ретінде есеп беретіндей қалып тастай алмайды. Бұның нәтижесінде авторитарлық билік өзінің билігін күшейте береді, парламенттің тынысын тарылта береді, соның нәтижесінде диктатура орнайды. Бұл енді қазіргі адамзат баласының тарихына қарайтын болсақ, ежелгі дәуірден бастап. Бұл аксиомаға айналды. Аксиома, иә. Монархия мен республиканың ылғи енді дамыған Еуропаның немесе ақшытың тарихына қарайтын болсақ, бұл жерде үнемі монархия мен республикалық форматтағы мемлекеттік құрылымның шайқасы болып келді, идеялардың шайқасы. Одан бөлек, жалпы енді бүгінгі тақырыпқа тұздық болып отырған парламент, Британия парламент тарихына қарасақ та, 13-ші ғасырдан қазір кезеңге дейін алып қарайтын болсақ, ылғи монархия мен республикалық форматты жақтаушы, яғни парламентті, күшті парламентті жақтаушы топтардың арасындағы текетірес. Тіпті азаматтық соғысқа да алып келді, одан бөлек қаншама тақтар таласына ұласты. Енді бертін келе қазіргі уақытта енді парламенттің монархияны бір символикалық сипатта сақтап қалды. Бірақ десе де парламентті идеал деп айтуға болмайды. Өйткені қанша миллиондаған азаматтардың бүкіл бәрінің мүддесін ескеру мүмкін емес. Кейбір топтардың үні естілмей жатады, кейбір басым топтардың қаржылай, кадрлық тұрғыдан басым топтардың мүддесі мықты лобби арқылы, өздерінің өкілдері арқылы парламентте жиі естіледі. Одан бөлек енді парламенттің мықты болуы үшін сөз бостандығы
дін бостандығы, тағы да басқа адамзат бала үшін маңызды фундаменталды бостандықтар. 48-ші жылы адамзатқа ортақ адам хақы декларациясында. Ол бар, одан бөлек ақшының жаңағы конституциясын алып қарайтын болсақ, бірінші өзгерту. Бұл негізге 5 фундаменталды бостандық. Осы болмай, мықты парламент болуы мүмкін емес. Тек қана жаңағыдай парламенттік реформа, немесе парламент тарат жіберіп, қайтадан сайлау өткізу арқылы парламентті күшейту мүмкін емес. Кезілген мемлекетте, оның ішінде Қазақстанда да. Ал парламентті ең бірден бір күшейтетін бұл ашық әділ сайлаудың өтуі. Одан кейін конституция бойынша мызғымаста етіп бекіту биліктің үш тармағының тепе-теңдік тежемелік принципіне сүйене отырып. Сонда ғана мықты парламентке қол жеткізуге болады. Бірақ енді бауыржан қара, бізде мынандай ұғым бар ғой, өзің білесің, бізде де мысалы жоғарғы кеңес тараған кездер болған, басқа болған, мынандай ұғым бар, өтпелі кезеңде жаңағы әркім әр жаққа тартпау керек, бір адамның төңірегінде реформа үшін жұмылу керек, билікті күшейту керек деген. Ондай қағида бар, бірақ парламент шын мәнінде кез келген шешімнің қабылдағанын енді тежемесе де соны ұзарта түседі ғой. Дау дамай көбейеді. Ол енді кейбір көзқарас бойынша дұрыс шығар, бірақ менің ойымша парламент өзінің құзыретін, мысалы қадағалау құзыретін, заң шығару құзыретін мықтылап пайдалану керек. Сонда ғана ол жаңағы демократияға үлкен үлесін қосады. Парламенттің құзыреті не? Парламенттің жалпы функциясы не? Мысалы қара, біз айтамыз, парламенттік республика дейміз, парламенттік басқару жүйесі, бүгінгі Европа. Былайша айтқан кезде, бүкіл Европаның елдері. Енді эволюцияның өзі бізге көрсетіп тұр. Бүгінгі таңдағы ең жетілген мемлекеттердің парламенттік мемлекеттер екенін. Жетілген қоғам парламенттік мемлекетте қалыптасады. Бірақ өтпелі кезең деген ұғым болады. Өтпелі кезеңде, мысалы, біз Саакашвилиді айтамыз, демократияны диктаторлық тәсілмен орнықтырған адам деп. Енді менің ойымша, ең бастысы адам құқығы сақталу үшін барлығы заңды түрде болу керек, заңға бағыну керек. Ал заңды, мысалы, нағыз реттейтін ол парламент. Ол парламенттің құзыретінде. Мысалы, жаңағы Шалқар бауырым айтып отыр ғой, мысалы, лобби болады, жаңағы жемқорлық жайттар болады әр заңда. Тесіктер болады заңдар. Соны нағыз қадағалайтын нағыз депутаттар болу керек. Ал менің ойымша, енді өзімнің жеке субъективтік пікірім, қазіргі парламент сол құзыреттерін толық пайдаланылмай отыр, немесе әдейі пайдаланбай отыр. Оған кез келген мысал келтіруге болады. Жаңағы парламенттің ашықтығы деп отырмыз ғой, енді ашықтығын егер мысалы қазір онлайн жүріп жатыр ғой, қазір жұртта мына ПЦР тесттер бар, вакциналар бар. Кіргізуге болады ғой бізге тілшілерді. Кіргізбейді. Неге? Тіпті сырттан күтіп отырамыз. Енді Шалқар бауырым енді айтып отыр ғой, жаңағы парламентке біз енді былай сыртынан. А біз журналист ретінде тікелей сөзде кәдімгідей жұмыс істейміз. Неге кіргізбейді? Парламент менің ұғымымда, керісінше, мысалы, егер биліктің үш тармағын салыстыратын болсақ, парламенттің тірегі қоғам, өйткені бұл қауымдардан сайланатын өкілдер ғой. Мысалы, өздерің білесіздер, Британияның парламентін айттық, екі палатадан тұрады. Енді бұл дәстүр бойынша лордтар палатасы, бұл дәстүр сақталған лордтар. Мен мысалы оны бір үлкен кәдімгі бір саяси салмағы бар орган деп есептемеймін. Ақшаға қатысты кезілген заңды талқыламайды олар. Иә, өйткені ол жаңағы ағылшынның жаңағы патшасы секілді, патшайымы секілді бір дәстүр үшін сақталған нәрсе. Негізінен бұл несі, мынау қауым өкілдерінің палатасы. Қауым өкілдерінің палатасы. Қауым дегенімізде бұл қоғамдағы әрбір әлеуметтік топтар. Мүдделер. Солардың өкілдері. Демек, парламенттің мықты болуы тек қана ашықтығына байланысты. Парламентті сақтап қалатын парламенттің ашықтығы. Ашықтығы сол, Дархан сөзің аузында айтып отырсыздар ғой, екеуіңізді айтыңыздар, әділ сайлану керек, жаңағы халық қалаулылары деп. Бірақ енді мен халық қалаулылары деп айту қиын. Өйткені неге, мен оған бірінші себеп келтірейін. Мысалы, мәжілісте 107 депутаттың 9-ы ассамблеядан әкеледі. Төбеден топ етіп қоя салады, кәдімгі парашютист болып түскен. Ассамблеядан сенатта ғой. Сенатта 15 адам. Мәжілісте. Сенатта 15 адам президентпен тағайындалады. Мәжілісте қалған 98-і партиялық тізіммен түседі сайлауға. Партиялық тізіммен, то есть ол адамдарды біз көрмедік те, халық оны қалай ма, қаламай ма, оны халық қалаулысы деп айту қиын. Ал өзін өзі жаңағы самовыдвиженец болу рұқсат етілмейді. Сондықтан
оны нағыз енді халық қалаулысы деп айту қиын. Менің ойымша, жеке пікірім. Бірақ қара, енді біз тағы да айтамыз. Мынау Ұлыбританияның өзіне айтып отырмыз, иә, қалыптасқан дәстүр бар, иә. Мысалы, лордтар палатасы отыр. Енді 21-ші ғасырда лорд деген атақтың өзі ұят. Иә, азаматтық қоғамда. Бірақ енді сақталған сондай дәстүр, әр елдің өзінің дәстүрі бар ғой. Сол секілді парламент қоғамның деңгейінен артық бола алмайды. Парламент бұл элита емес қой. Біз айтамыз, кез келген ұлттың бір рухани аристократиясы болуы мүмкін дейміз, элитасы болуы мүмкін дейміз. Парламент элита емес. Бұл керісінше сол қоғамның айшықты көрінісі. Енді мысалы қара, кеңес үкіметі құлады. Жұрттың санасы кеңестік болды. Кеңестік сана, соған үйренген, кеңестік санаға өзгеріс енгізу керек болды. Реформаторлар келіп, иә, қоғам қаламайтын өзгерістерді енгізу керек болды. Тағы да Саакашвилиді айтамын. Иә? Мысалы, Саакашвилидің реформаларына қоғам дайын болған жоқ. Өйткені Саакашвилидің реформалары қоғамнан озық болды. Бірақ осындай кезде, мысалы, сен ойласаң, иә, кеңестік санадағы адамдар, мысалы, парламентте отырса, олар не дейді? Ойбай, жаңағы анау заводтар жекеменшікке сатпаңдар, кезіндегі совет үкіметінің мүлкін сақтап қалайық, жер сатпаңдар, адал мемлекеттік болсын, пособияларды сақтаңдар, ананы бермеңдер, үйтпеңдер, бүйтпеңдер, реформа ілгері баспайды. Қалай шешуге болады бұл мәселе? Европада бұл бұрыннан қалыптасқан нәрсе. Бұларда жекеменшік хақы, азаматтың хақы дегендер бұрын қалыптасқан. Ал енді осы құндылықтар қалыптаспаған қоғамда не істеуге болады? Енді біздегі суперпрезиденттік авторитарлық режимді өтпелі кезеңдегі суперпрезидентке қажеттілік арқылы ақтап алуға болады. Реформа тезірек жүргізу керек болды деген секілді қазіргі режимнің өкілдері айтатындай. Бірақ бұл жердегі басты мәселе сол билікке ие адамның ерік жігеріне, парасаттылығына және өзінің мұрасы туралы ойлау деңгейіне кеп тіреледі. Яғни, я ол бастапқы жылдары тезірек реформа, нарықтық реформа жүргізуі мүмкін. Жаңағыдай бізде приватизация болды, одан бөлек Астананы көшірді, тағы да басқа бірнеше заңдарды жылдам, 95 жылдан бастап, жаңа қазір қолмен басқарылатын парламент қалыптасқалы бері жылдам басқару оңай болды. Тіпті президент парламент айналып кетіп, өзінің жарлықтарымен шешім қабылдайтын мүмкіндіктері бар. Бірақ бұл жерде, бұл қайталап айтам, бірінші жаңағы сол билікке басшының қарым қабілетіне, одан бөлек оның этикалық, моральдық құндылықтарына кеп тіреледі. Егер ол басшы диктатор болуға, авторитар болуға жақын болатын болса табиғаты, міндетті түрде ол билікті ұзақ қалуға тырысады, түптің түбінде ол өзінің билігін мұрагерлікпен беруге. Яғни монархиялық сипаттағы режимді орнатуға талпынады. Бұл Қазақстанның сипатында да, Орталық Азияның, қазір Түркменстанның мысалында көріп отырмыз. Одан бөлек Әзірбайжанды да осы мысалға келтіруге болады. Яғни бұл сынау Еуропада орта ғасырда өтіп кеткен монархия мен республикалық форматтың қақтығысы қазір біздің аймақта болып жатыр. Парламент былай қарасаң енді ештеңе шешпейді былай қараған кезде. Атқармайды. Шешпейді емес, атқармайды. Негізінен реформаны жүзеге асыратын үкімет. Атқармайды деген шамалы келіспеймін. Парламент бұл жерде атқарушы билік үшін жұмыс істейді. Яғни оның заңдарын бекітіп береді, заңдастырып береді. Атақты Американың сенаторы бар, Джеймс Фулбрайт деген. Соның сөзі бар екен. Парламенттің міндеті бір нәрсені істеу емес, бірақ парламенттің мақсаты кей нәрселерді істеуге жол бермеу деген. Вот, сол айтып отырмын. Лоббиге, жемқорлық, тиімді жақтарын заңды қарастыру керек, тиімсіз жақтарын алып тастау керек депутаттар. Бірақ мен сөзіңізді білейін, бірақ өз басым көргенімді айтып отырмын ғой енді. Көргенім менің парламентте қазір қызу пікірталас сирек болып кетті. Тіпті бір партиялық парламент болған кезде жаңағы ұшу көбірек болатын қазіргіден. Қазір журналистер тіпті ішіміз пісіп жаңа жерде ұйықтап қаламыз. Өйткені қазіргі үш партиялық парламент бұрынғыдай емес. Олай болса бір қысқаша бейнематериал тамашалайық та әңгімемізді жалғастырайық. Бақытнұр Әлібайдың үкімет және парламент отырыстарынан ақпарат беріп жүргеніне 10 жылға жуық уақыт өткен. Журналист парламент ашықтығы туралы пікірімен бөлісті. Қаншама мысал көп балалар болсын, көбіне жиі шығатын жалпы қаншама мәселесімен парламенттің есігін қағып жүрген кісілерді талай көрдік, талай сүрдік. Бір депутаттың түспегенін де көрдік, шықпағанын да көрдік. Ол мәселелерін сұрап депутаттарды қуалап жүріп, даладан ұстап алған кезде ішке кіруі мүмкін, олардың ұрысқанын да көрдік.
басқа уақыт таппадыңдар ма, неге арнайы хабарласып айтпайсыздар деп. Бұл жерде жалпы ғашықтық деген сол парламенттің жалпы жұмысына қатысты айтылу керек. Сол жерден қарасақ, былайша айтқанда, шын мәнінде олардың жасырып жатқан әрекеті бойынша ашық сияқты көрінеді, ал іс жүзінде парламент толыққанды ашық деп айтуға келмейді. Ашықтық деген меніңше жалпы мынау дамыған батыс елдерінде қарасақ, олардың парламентінде шынымен халықтың үні шығады. Ол жерде үкіметтің өкілдері деген парламентке келген кезде біздегі сияқты бір қағазын оқып беріп кетіп қалатын жағдайда келмейді, олар кәдімгі тыңғылықты дайындалып келеді. Біздегі сияқты қағазын оқып тұрса, мысалы Ұлыбританияның лордтар кеңесі оларды әбден мазақ қылуы мүмкін, шынымен де ашық мазақ қылуы мүмкін, оқып тұрғанын көрсе, бірақ басқа жауап бере алмай қалғанын көрсе, біз сияқты отырыс өтіп кеткеннен кейін журналистер анау материалға беріп мазақ қылғанын, сол жерде былайша айтқан кезде мәдениет түрде жазалап жібереді ол кісіні жаңағы дайындалмай келгені. Бізде сол жетіспейді. Бізде өзі жаттан да журналистердің ішінде 4-5 депутат бар өзі жатта болған. Осы кісілер біздің бетімізді қайтармайды-ау деген. Қоңырау шалсын кез келген уақытта келіседі, даладан ұстап алсаң ренжімен жауап береді деген сияқты. Міне сондай қалыптасқан немесе кейбір депутаттар бар, мүлде журналистер атын да білмеуі мүмкін. 4 жылын отырып, бір рет сауал жолдамай кетіп қалатын. Сондықтан ақпарат алудағы ашықтық мәселе содан басталу керек. 80 жылдардың соңы Горбачев келгеннен кейін бұрынғы тып-тыныш, енжар совет қоғамы жаңағы бір сәтте мынау Горбачев жариялықты бастағаннан кейін, жоғарғы кеңестің отырыстарын бере бастағаннан кейін, анау неде қуғын сүргінде жүрген Сахаровты қайтарғаннан кейін қоғам дүрілге бастады. Ел деген кәдімгі сериал көргенде көретін жаңағы, иә, жоғарғы кеңестің отырыстарын, иә, депутаттар кәдімгідей үлкен медиа тұлғаларға айналды, қоғамдық пікір қалыптастырды. Бүгінгі таңда, иә, мысалы енді парламентті айта беруге болады, бірақ енді менің пікірімде жалпы бір қоғамдық енжарлық бар секілді. Жұрт қазір мысалы біздің парламенттің отырысын берсең бәрі тыңдамайды, ешкім көрмейді. Осы енжарлықтың себебі не деп ойлайсың? Мен өз басым ол пікірмен келіспеймін, Дархан, өйткені біз осы мынау жаңағы бақытты әріптесім екеуміз парламенттің сыртында жаңа депутаттарды ұстап алу үшін жүрдік сыртында. Маска киіп алады, маскаңыздан танымады, қаты жөніңіз айтасыз білсек, қарап алыңыздар фотографиядан дейді. Ашықтығын айтамын да, сосын тағы бір жас депутаттар сайланды ғой, біз олардың түрін мысалы әлі жаттап үлгерген жоқпыз. Олар, сіз депутатсыз ба мырза деп қасыңызға келсек, жоқ, мен депутат емеспін деп қашып кеткен жағдай болды. Бұл жаңағы бақыт нұрдың айтып отырған депутаттардың мәдениеттілігін айтып отырмын мен. Ал жаңағы халықты қарамайды деген мәселеге айтатын болсам, ол пікірмен келіспеймін, өйткені мынау осы жақында ғана зорлық-зомбылық туралы заң қабылданған кезде қандай шу болды. Оны депутаттар нағыз карантин кезінде, онлайн кезінде, жаңағы тыныш кейінде жаңағы талай баптар енгізгісі келді. Бірақ кейін біз енді журналист болып барып сұраған кезде олар, жоқ, ондай бізде ондай ойымызда болған жоқ, ондай бап болған емес деді. Бірақ халық болғанда әсіресе жаңағы көп балалы аналар митингке шығып, көшеге шығып, кәдімгідей қазан гастрольдерін шығып таршылдатып. Маған зорлық-зомбылық туралы заңның төңірегіндегі ұшуды сол мүдделі топтар көтерген секілді, өйткені ондай заң керек менің ұғымымда. Бірақ мынау біздің жалған патриоттарымыз бар, діншілдеріміз бар, солар лепіртіп жіберген секілді. Мен мысалы одан бір үлкен жаңағы не көрмеймін. Жоқ, баптарды өздері ойлап тауып, қоғамның назарын сол заңға аударып, қабылдатпауға мүмкін әрекет жасаған секілді әсер қалдырды. Бала менікі жақтан тартып жіберуге хақым бар деген секілді ғой. Иә, жаңағы сіздің сұрағыңызға оралатын болсақ, қоғамдағы енжарлық. Меніңше бұл жерде екі нәрсе бар. Бірінші, бізде жаңа бетке өкпелеп тоныңды өртеме дейді ғой. Біз депутаттардың қазіргі қоғаммен, журналистермен байланысына қарап, парламентке деген сенімді өлтірмеуіміз керек. Екінші мәселе... Парламент деген мысалы екі түрлі ғой. Мысалы институционалды ұғым бар, жалпы парламент институтына деген сенімді өлтірмеуіміз керек. Сосын нақты біздің парламент. Өкінішке қарай біз парламент дегенге қазіргі депутаттар арқылы баға береміз де, тіпті онда институттың бізге керегі жоқ деген әсермен қабылдаймыз. Яғни онсыз да депутаттар отыр, парламент не керек бар деген сөз медиада да, әсіресе мемлекеттік бақта, одан бөлек осы режимнің қолдаушылары жиі айтатын дүние, бізде депутаттар
мүмкіндіктерім барлығы бар, қолданбай отыр деген секілді. Жалпы атқарушы билікті әдемі көрсету үшін, ал парламентті бір осы қоғамға қарсы жұмыс істеп отқан институт ретінде қабылдату үшін. Парламенттің билігін арттыруға жол бермеу үшін жасап отырған әрекеттер деп бағалаймын. Одан екінші нәрсе, ең бастысы бұл, біз сайлау жүйесіне деген сенімді өлтірдік. Сайлау адамзат баласының осы уақытқа дейін билікті бейбіт түрде өзгерту үшін ойлап тапқан ең тиімді құралы. Әлі бұдан басқа адамзат баласы инструмент ойлап тапқан жоқ. Өкінішке қарай бізде, біздегі бүкіл әлемдегі сайлау біздегі де өтеді. Тіпті нау былтырғы ақшыта президент сайлауы кезінде Дональд Трамптың мәлімдемесіне біздің халық кәдімгідей құдайды сенді. Оларда да махинация болады екен. Біз де күнде көріп жүрміз ғой. Сендер жаңағы ақ деп жаңағы бастарыңды етін Американ демократиясында да. Иә, бірақ бұл жерде бұл жерде мінекей бақтың жауапкершілігі болады. Бұқаралық ақпараттың соны қалай беретіні, қалай көрсететіні. Мен бір ауыз сөзін қосайын, мына Шалқармен келісетін жайым да бар, келіспейтін де жерім бар. Өйткені мынау әділ сайлауға қазір халықтың сенімі азайды деген мен пікірмен келісемін. Ал келіспейтінім жаңағы қазіргі депутаттарға ренжімендер дегенде, біз талай отырыстарға қатысып жүрміз, қанша жыл болды. Бұл депутаттар бір қатты өзгеріп кеткен жоқ. Өйткені олар біздің көзімізше жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарының көзінше, халықтың көзінше әдемі пікір таластар өткізеді. Дау-дамайға туады, тіпті ұрысып қалады. Бірақ дауыс беретін кезде барлығы бір ауыздан дауыс береді. Сөйтіп жаңағы жоғары лауазымды шенеуніктердің, министрліктердің, енді бізде Қазақстанда президент, жаңағы үкімет, депутаттар ғой заң шығаралатын. Президенттің оған қолы тимейді, депутаттар оған өте сирек қазір жасап жатқандары, сонда үкімет алып келеді. Үкімет өзіне тиімді жағдай жасады. Оларды түсінемін, мысалы қаржы министрі қаржыны үнемдеуге тырысады, әлеуметтік жаңағы төлемдерді азайтуға тырысады, бірақ депутаттар олармен кәдімгідей қарсы шығу керек. Кәдімгідей менің ойымша өзінің барлық құзыретін пайдалану керек, бірақ олар пайдаланбайды. Қазақстанда ұлттық мүдде бар ма? Мен бір нәрсені түсінгім келді. Бізде көп нәрсені айтады, ұлттық идея деген сөзді жақсы көреді. Мен ұлттық идеяның не екенін түсінбеймін, шынымды айтсам. Ұлттық идеяның өзі де түсінбейтін. Ұлттық мүдде деген нәрсе бар, иә? Ұлттық мүдде. Мысалы, ұлт деген бұл қауым ғой. Менің ұғымымда ұлт бұл этнос емес. Бұл бір мемлекеттің аясындағы қауым. Сол қауым ертең қандай өмір сүргісі келеді? Бір ортақ мүдде бар ма? Біздің ата-бабаларымыз, біздің мына алашордалықтар меңзеген мақсаттар қандай болды? Еуропадағыдай біз адам құқықтары сақталатын, жаңағы ішкені алдында, ішпеген артында сондай ел болса екен деп армандады. Ұлттық дәстүрін сақтап қалу оның ішінде. Дұрыс қой, сондай мүдделер болды. Ол әдемі сөз ғой, жалпы. Әдемі сөз болғанымен енді қазір соған көпшілік қол жеткізе алмай отыр ғой. Мысалы мен өз басым, мысалы мен айтамын, егер мысалы азаматтық қоғам болса, мен ұтар едім. Менің жалақым да қазіргіден көбірек болар еді деп ойлаймын. Мысалы, өйткені мен жұмыс істеу үшін тамыр танысты, туысықты қажет етпеймін. Адам құқықтары сақталады. Маған бесенге керек жоқ оның, иә. Балаларымның сондай қоғамда өмір сүргенін тілеймін. Болашағы. Иә. Бірақ енді сол үшін мынау әр қоғам өз тағдырына өзі жауапты. Иә. Сол үшін қандай ішара керек бүгінгі таңда? Не істеу керек? Азамат жауапкершілігі бар азамат қай уақытта қалыптасады? Ол өзің мемлекеттің тағдырына, мемлекеттік саяси экономикалық шешімдерге өзінің үлесі бар екенін сезінген кезде ғана пайда болады. Мысалы, қарапайым бір компания мысалын алып қарайықшы. Сіз қарапайым қызметкерсіз, одан бөлек директорлар кеңесі бар. Жаңағы топ менеджмент бар. Олар қызметкерлердің пікірімен санаспай, өз алдына шешім қабылдай берсе, сіз өзіңізді бейшара сезінесіз. Енді біздің оппозиция тура сондай ғой. Біздің оппозиция авторитарлық оппозиция. Оппозиция ғана емес, бізде біздің жалпы бүкіл жаңағы осы билікке қатысы жоқ адамдардың барлығы. Бәлкім айтады ғой, шығыстың өз менталитеті бар дейді. Біздің менталитетіміз сол шығар. Құлдық қылу шығар. Онда біз адамзаттың барлығын тән құндылықтарынан бас тартуымыз керек. Егер шығыстық менталитет бар, жаңағы шығыстық демократия бар, қазақстандық демократиялық жол бар дейтін болсақ, онда біз адамзаттық басқа құндылықтардан бас тартуымыз керек. Біздің кез келген мәселе бойынша өз жолымыз бар, өз шешіміз бар дегендей. Мысалы, Бауыржан, сен былай ойламайсың ба? Мысалы, өзің журналистсің. Біз ортамызды білеміз. Қазақ тілді журналистердің ең үлкен кемшілігі журналистикаға қатысы жоқ функцияларды мынау чемодан сүйреткен секілді өзімен арқалап жүретін. Патриотизм деген, ұлтшылдық деген. Содан кейін барады да жаңағындай бір кейде бір мына мәселе ұлттық мүддеге қарсы келеді ау деген нәрседе өзінің журналистік міндетін тікелей атқармайды, аздап компромисқа баруға мәжбүр болады.
Енді мен толық келісе алмаймын, бірақ енді кейде мынау қазақ тілінде, ана тілінде сөйлендер, сол мәселе көбірек қаралсын деген мәселе жиі көтеріліп кетеді. Бірақ оларды мен бір жағынан түсіремін, өйткені мен қазақ редакциясында істеген, қазір орыс редакциясында істеп жүрмін, құдайға шүкір. Бірақ бір ол жақтан кемшілік көрген жоқпын мен. Бірақ қазақ журналистердің мен түсінетінім, оларды түсінетінім, мысалы кез келген жоғары лауазымды қызметкерден ана тілінде, мемлекеттік тілде, қазақ тілінде сөйлеуге, жаңа интервью алуға, сұрауға олардың құқықтары бар деп есептеймін. Өйткені қазақ елінің нанын жеп отырма, қазақша сөйлеу керек олар. Мысалы бізде жаңағы Британияны айтып отырсыздар ғой, Британияда парле деген сөзден шыққан ғой, парламент деген ана сөйлеу. Французша сөйлеу деген сөз, иә. Ал оларда қалай болды? Оларда заңдар бірінші француз тілінде жазылды да, кейін ағылшынша аударылды. Қазір бізде Қазақстанда дәл солай орыс тілінде жазылады барлығы, сосын қазақша аударылады. Дұрыс. Ал енді қандай да бір ұлттық құндылықтарды сақтап қалу үшін уақытша азаматтық құндылықтардан бас тартып тұра тұруға бола ма? Енді ол приоритет болу керек қой, міндетті түрде. Міндетті түрде приоритет болу керек. Бәрін кезең-кезеңмен жасау керек. Менің ойым. Мен бұл оймен келіспеймін. Біздегі басты аргументтердің бірі сол ғой. Иә. Мен демократиялық қоғам құрар едім, бірақ менде 15 миллион американдық жоқ. Иә. Қазақтар ғана бар. Қазақтар сондай. Иә. Абай айтқандай, қазақ бала болмайды. Сылтау ғой енді. Енді бұл жерде енді біз айтып отырған дүниенің өзі бұл белгілі бір ұлтқа байлап қоятын дүние емес. Парламент деген. Біз жаңағы қазақ даласында қазақ демократиясы болды деп кеудеміз ұрғанда бәледей. Ол феодалдық, ол ұрлық демократия, ол азаматтық демократия. Мен сол қателікті айтып жатырмын, біздің санамыздағы идеяда қателік. Бізде дала демократиясы түсініп болған дейді. Жоқ, біз жаңағы феодалдық қоғам мен монархиялық сипаты бар форматты біз демократиямен мүлдем салыстыруға келмейді. Ол кезде ешқандай парламентте, ешқандай халықтың өкілдері сайлаған жоқ, тіпті ханды сайлауға қарапайым халық араласқан да жоқ. Осыны біз жаңағы шамалы жалған патриотизм, ұлтшылдықтан ада болатын болсақ, ақырындап шынайы парламент институтының құндылықтарына жақындайтын боламыз. Ал жаңа сіз айтып отырған оймен келісемін. Бізде өкінішке қарай бірінші қазақ ұлтына приоритет қоятын болсақ, ары қарай бәрін түгендеп аламыз деген бір өз өзімізді алдау бар секілді. Қазір онсыз да Қазақстанда қазақ ұлты доминант. Сайлауда екінші президент қазақ ұлтының өкілі. Парламент отырған 98-99% өзіміздің қазақ ұлтының өкілдері. Бүкіл әкімдерді алып қараңыз. Менің пікірімше бұл жерде жалпы ұлт деген сөз онша келіспейтін секілді. Өйткені ұлттық мемлекет деген ол сол ұлттың өкілдері бүкіл қызметте отырған мемлекет емес. Бұл не бары парламенті сол мемлекеттің тағдырына өзекті мәселелерді сол тілде талқылайтын, ал бұқаралық ақпарат құралдары қоғамға сол тілде ақпарат жеткізетін мемлекет болды. Иә, енді бізде ол жоқ болғаннан кейін біз қарай біз басқа мен толтырғымыз келеді. Ол үшін міндетті түрде жеті атаңды біліп, шапан киіп немесе дәстүрін сақтап қажет емес. Ондай болса парасат пайдана келіп пікір салысқандарыңа рахмет. Біздің хабарымыз осымен тәмам. Ал соңында дәстүрлі цитата, оны айтқан француз жазушысы Альбер Камю. Ерікті басылымдар не жақсы, не жаман болуы мүмкін. Еріксіз басылымдардың жақсы болуы мүмкін емес. Сау болыңыздар.